Сәлем баршаңызға. Бүгін менде кешкі асқа бешбармақ болып тұр. Бешбармағыма бір қазы, бір жылқының еті және де бір сиырдың етін салып, жақсылап пісіретін боламын. Әуелі еттеріміз піспей жатып, көбігі шыққан кезде көбігін осылай сүзіп алып тұрамыз. Қамырымды мен үнемі еттің сорпасынан даярлаймын. Етім піскеннен соң, 1 сағаттан соң 1 стакан сорпамды алып, оны сүзіп алып, суытуға қойып қоямын да қамырыма кірісемін. Қамырыма 1 шай қасық тұз және де 1 дана жұмыртқа қосып, жақсылап араластырып, ұнын салып, қаттылау болатын қамыр илеп шығамыз. Илеген қамырымызды осылай бетін жауып 20 минутқа қалдырып қоямыз. Жиырма минут өткеннен соң қамырымызды алып, екіге бөліп, домалақтап, тағы да 15 минутқа қалдырып қоямыз. Енді тұздығына кірісеміз. Тұздығына мен көк пияз аламын. Үйдің артында огород бар, содан жолып жатырмын. Алған көк пиязымызды осылай тураймыз. Оның жанына 2 дана пиязды турап қасына қосатын боламын. Пияздардың бетіне сорпаның майынан құйып, 5 минутқа пісіріп аламын. Қамырымызды алып, домалақ етіп, біркелкетіп, жайып шығамыз. Егер етіңіз әлі піспеген болса, онда қамырды турап, осы манты пельменге арналған арнайы мұздатқышқа қоятын ыдысым бар. Сол ыдысқа қамырды турап салып қоямын. Ет піскенше қоя тұрам. Мінекей менде еттер пісті, бірақ қазыны әлі де 1 сағатқа қайнататын боламын. Етті осылай алдым, бетін жауып, қазы қайнағанша күтеміз. Арада 1 сағат өтті, мінекей қазымыз да пісті. Енді осы сорпамызды сүзіп басқа ыдысқа құйып, жетпеген болса су құйып, қайнатып аламыз. Мінекей сорпамыз қайнады, енді қамырымызды салып 2-3 минутта пісіріп аламыз. Арасына тұздығымыздың майын жақсылап құйып, қамырды кішкене араластырып жібересіздер, себебі егер оны қосып құймасаңыздар, қамыр бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Мінекей енді еттерімді турап бетіне қойып жатырмын. Қазымды да турап бетіне қойып жатырмын. Енді дастарханыма ұсына берсем болады. Бізге ас болсын. Каналыма подписка жасап, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.